Тағы да бір таңғаларлық жаңалық, біздің елдегі қоғам белсенділері жасанды тынысталдыру аппараттарын іздеп дал болып шырылдап жүгіріп жүрген кезде еліміздің үкіметі Тәжікстан Республикасына 100 дана өкпені жасанды желдету аппаратын жеткізбекші, яғни гуманитарлық көмек көрсетпекші. Осы жаңа ғана ЕГОВ-та үкіметтің қаулысымен танысып шықтық. Мұнда былай деп жазылған екен: Қазақстан Республикасы үкіметінің төтенше жағдайлар резервінен 100 дана өкпені жасанды желдету аппараттарын Көкшетау өкпе жасанды желдету аппараты 50 дана, Көкшетау 4П 50 дана сатып алу бойынша ЕСКА фармациясы шығындарын өтеуге 63 миллион 250 мың теңге бөлсін деген екен. Мұны Қазақстан Республикасының Сыртқы істер министрлігі ресми гуманитарлық көмек алушыны айқындасын және оны көрсету жөніндегі шараларды үйлестіруді қамтамасыз етсін. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрліктері гуманитарлық жүкті Тәжікстан Республикасындағы межелі пунктке дейін тасымалдауды және жеткізуді қамтамасыз етсін. Қазақстан Республикасы ұлттық экономика, қаржы, денсаулық сақтау, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрліктері осы қаулыдан туындайтын шараларды қабылдасын. Осы қаулы қол қойылған күнінен бастап қолданысқа енгізіледі. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мәмин. Мен мына нәрсені түсінбей тұрмын. Біз сонда қалай, сонда біз өзіміз неге шетелден гуманитарлық көмек алып жатырмыз? Елге, басқа елдерге көмектесетін болсақ, басқа елдерді жарылқауға жағдайымыз жететін болса, ЕСКА фармациядағы мына жаңа Көкшетаудағы 50 дана, 100 дана жасанды тынысталдыру аппараттары болса, ол неге мына қарапайым халыққа жетпей жатыр? Мүлдем біздің үкімет қалай түсінуге болады мына жағдайды?